Достар, бүгін бізде ертең Құрбан айт. Сол үшін біз дайындалып жатырмық, кеттік. Мен негізінде өзімді қинап түсіріп жатырмын. Ертеңгі айттарым құтты болсын, достар. Короче, негізі бұл 16 күн түседі, ой, 16 күн деп, 17 күні болуы мүмкін. Онан андай қара фон бар ғой, қосып қоя саласыз ғой, иә. Андай, негізі 17, Құрбан айт 16-сы ғой, иә? 15-і. 17 күн шығуы мүмкін, түнгі сағат 10. Азан 14-те шығуы мүмкін, потому что 16 күн қолымыз босамайды. Потому что біз қонақ күтеміз. Сөйтіп, мына есептеп енді. И Артур. Короче, бұны, бұл видео мен түсіремін. Бұны мама монтаждайды. Бүтін монтаждай алмаймын. Қазір до и после түсеміз қазір. Бір, да. Мынау негізінде бұл бағана көрсеттім ғой, бағана вазаны ше. Сол толмайды, и қазір толған көрсетемін. Бір, екі, үш. Мына, короче, бағана после қылмай қояйын деп ойладым. Потом мынау Аян таныстырып кетті өзіңді. Типа немножко қояды, иә? Ну, короче, ештеңе жоқ қазір, короче. Бұл түн біз еш дастарханды дайындап қоямыз. Ертең келіңдер деп қойсаң да. Сағат 8-де тұрамыз. Диана, мына, короче, істеп жатыр. Все. Короче, осындай болды. Қойыңдарсыздар. Короче, қазір алманы жуып салатын боламын. Респект. Короче, достар, мен түріме мән бермей қойын, зарядта тұр просто ше. Сол үшін амал түсіреміз. Ну, короче, мынандай алманы жуып салу керек. Короче, мына, типа, қазір бұның мына аты не еді? Ыдыста тұрғанын салатын боламын. Атын қалдым, короче, все. Достар, мына алма жуып болдым уже. Енді мыналар бар. Еще бұдан кейін өрік. Достар, кешіріңіздер. Короче, достар, біз мен бағана уже алманы жуып біттім и қазір дым істеймін, негізі жатамын просто. Қазір сағат уже 11, 11-лер болып қалыпты. Өстіп қойып қойдық енді екі алманы, потом бұдан кейін неді, черешня мен өрікті қоямыз. Мен ана жақта алма жеп жатқан кезде осындай кішкентай чак-чак пісіріп қойыпты. Той, осыған тілім білмейді бар ғой. Ертең маған сгущенка қосып қойып қоямыз дастарханға. Ну, қазір андай түрі онша емес болғанымен, дәмі деген вообще супер пупер ғой, оның қарасаң. Асай. О, достар. Короче, осы дастархан ертең дор жасаймыз, мінекей. Алманы қойып қойдық. Кондер қосылып тұр. Пока. Кеттік енді біз. Пижамамызды киіп, уже ұйықтауға кетемін. Тиіп кетті, короче. Біз қазір далаға жатамыз. Даланың сезоны ашық, все. И далаға жату сезоны ашық, то есть. Вообще тіліне авария болып жатырмын уже. Короче, мен бәрім болды, мен ертең азанда ертең тұрамыз деп айтпай ақ қояйын, 12-де ұйықтаймын деп қойсын. Короче, біз далада жатамыз негізі ше. Вот сол. Мамам деген ол жаңағыдай сүт салып келді да, негізі біздің мынандай өзіміздің сиырымыз жоқ, но көршілердің бір жаққа кеткеннен кейін оны мамам сауады. Ит айтпасыз. Достар, мына мамам сүт салып келді уже. Мінекей, 4 литр сүт қой. Бір сиырдан алынған. Мамам если что, сиыр сауа алады. Мен сауа алмаймын. Вообще мен сиыр көргенде қашатын адаммын ғой, бар ғой. Ана отырған кезде Вообще. Ауылда өстім демей ақ қояйын енді, негізі ауылда өстім, но сонда да андай жағдай бар ауылда өскенмін да мен ше.